80-дегі сергек жан. Осыдан 80 жыл бұрын сәуір айының 17-ші жұлдызында Орта жүз Қоңыраттың Бозбан руының бір шаңырағына шар етіп ұл бала дүниеге келді. Айбөрінің алпамысы секілді ұлы батырды сыйлаған Бозбандар әулеті бұл балаға да аса құштарлықпен қуанышқа бөлене қарап еді. Қарт Қаратаудың теріскей бетіндегі Жәукім Бозбан Бұлтбайдың шаңырағында шілдехана той болды. Ақсүмбе ауылы жапырыла қуанып, азан шақыртып, ұлдың атын Мүсаяп қойды. Араб тілінен тікелей аударғанда Мүсаяптың мағынасы жомарт еді. Мүсаяп бала өсе келе атына заты сай шындығында жомарт жан болды. Адамның заты атына лайық болатыны рас екен. Мүсаяп елінің аптал азаматы болып өсті. Жанына жақсылар мен жайсаңдардан дос жораны көп жинады. Оңтүстік Қазақстан облысы Теріскей Созақ ауданы Ақсүмбе ауылы. Осы кішкене ғана ауыл Мүсаяп Бұлтбайұлы ағамыз үшін киелі орын. Балалық шағынан бастап осы ауылда отанға деген махаббат сезімі оянды. Дәл осы Ақсүмбе ауылында оның көңілді де шаттықты, уайымсыз балалық шағы өтті. Туған жердің тұнып тұрған әсем көрінісі бойына еріксіз мақтаныш сезімін құйды. Тау беткейінен кекіліктерді өрге қарай қуалап ойнағаны, тау суын қосарлана бір арнаға құйып кең далаға алып қашқан Қоламсақ пен Ағмылтық өзендері, төрт түлік малға төсін ашқан құтты жайлау қырлары, осының бәрі бала Мүсаяпты туған жерге деген махаббат сезіміне бөледі. Қажырлық пен қайсарлықты туған жердің құзар шыңды тауы мен асау желі үйретті. Шыдамдылық пен байсалдылықты шетсіз де шексіз бетпақ даласынан үйренді. Мүсаяп қарғадайынан ат жалын тартып өсті. Мүсаяп көкпар десе ішкен асын жерге қояр ағаларымыздың бірі ғана емес, бірегейі еді. Оның әкесі Бұлтбай да Қаратаудың теріскейі мен күнгейіне тең танымал шабандоз болды. Небір үлкен аламан ат бәсекелерінде көкпардан салым салып, қанжығасы байланып қайтатын. Бұлтекең тақымы мықты білектілігімен танымал болумен бірге аттың бабын бірден байқайтын атбегі де еді. Оның бұл ісін өзгелер де үлгі тұтатын. Өткен ғасырдың 60-шы жылдарында Бұлтбайға еліктеген атбегілер қатары көбейе түскен еді. Бұлтекеңнің бұл өнегелі ісі осылайша бүкіл елдің пайдасына асты. Ана көрген тон пішер, ата көрген оқ жонар дегендей, Бұлтекеңнің үлкен ұлы Мүсаяп та әрі шабандоз, жағынан атқа құмарлығы үдей түскен Мүсаяп Жаңақорған ауданының Қызыл Жұлдыз, Төменарық кеңшарларында озат шопан болды. Мүсаяп Бұлтбайұлы Қаратау мен Сырдарияның арасында көкпар тартып мықтылығымен танылған еді. Ол кезде көкпар ойыны аяқталған соң көкпарды алып қашу деген болатын. Көкпарды діттеген жеріне алып кету үлкен мәртебе болатын. Көбіне әкелі балалы шабандоздар Бұлтбай мен Мүсаяп шалымдылық жасайтын. Теріскейдің аққаптал әйгілі шабандоздары жер қауып қалушы еді. Сөйтіп күнгей жағының мерейі үстем болып қалатын. Әкесі Бұлтбай дүниеден өткеннен кейін де Мүсаяп Құлагер, Қарагер, Көк ат деген тұлпарларымен талай салым салып, бәске тіккен бәйгесін жеңіп алып жүрді. Оныкі аты салым салса, көңілденіп үйге қайту. Кейде үйге көңілсіз қайтқанда үйдегі жеңгеміз Абыз Қыпшақтың қызы Мәрия олжасыз қайтқанын бірден байқап қоятын. Мүсаяп тек көкпардың аттарын дайындайтын. Атты бәйгеге, қыз қууға деп бөліп жатпайтын. Көкпардың аттарына деген қызығушылығы зор болды. Көкпар десе барлық ісін сырып қойып, ат шабарға қарай бет алатын. Өзі аш болса да сол сәйгүлігінің жем суын дайындаушы еді. Ойы кеткен тұлпарды қайда болса да қалап алушы еді. Өз қорасына әкелгенде бір рахаттанып көңілі орнына келетін. Мүсаяп ат та бала секілді, оны да тәрбиелеп, күтіп баптау қажет дейтін. Сөйтіп жем шөбін уақытылы тиісті мөлшерде беретін еді. Жем шөп берудің де машақаты аз емес. Мүсаяп ат кем деп оны күтуден жалықпайтын. Уақытында мемлекеттік шаруашылықтардың бас шопаны болып жүрген кездерінде еңбегі бағаланып, Еңбек Қызыл Ту орденімен марапатталды. Социалистік жарыс жеңімпазы атанды. Құрмет грамоталарымен марапатталды. Жасы ұлғайған шағында Отан соғысы ардагерлерімен теңестірілді. Жеңістің 65 жылдығы, Жеңістің 70 жылдығы медальдарымен марапатталды. Қазір Мүсаяп Бұлтбайұлы қарияның 5 ұл, 5 қыздан 36 немересі, 5 шөбересі бар. Ол етек жеңі кеңейіп, бейнетінің зейнетін көріп отырған ұлағатты қария. Оның бүгінгі өскелең ұрпаққа айтар өнегелі әңгімесі жетерлік. 80-нің сеңбіріне секірген Мүсаяп қарияға дүниедегі бар жақсылықты тілегіміз келеді. Халқымның ерлігі еңбекте, арманы әнінде, қуанышы күйінде, бақыты бауырмалдығында, жасампаздығы жарқын істерінде деп түсінетін Мүсаяп қарияны бүгінде елі құрмет тұтады, ардақтайды. Амандық болсын, жамандық болмасын. Мүсаяп көке арамызда аман-есен жүре беріңіз. Немере шөберелеріңіздің қызығын көріңіз. Гүлдей жайнап жүз жасаңыз. Қиясына өмірдің өрлеп көрдім, ерім үшін ерінбей еңбектендім, бейнетімнің зейнетін нақ бағалап, Ап, сен біріне 80-нің сергек келдің. Еркелетіп немере шөбересін, кәрілікті көкөніс елемесін, үрім бұтақ ұрпағың сізбен бірге тіршіліктің қызығын көре берсін. Сайлаухан Жартыбаева, 29 қыркүйек 2016 жыл.